Шымкентте кезекті келеңсіз жағдай тіркелді. Түн ішінде полицияға Забадам елді мекенінің тұрғыны хабарласып, суыт хабар берген. Бұл уақытта түнгі сағат 11-лер болатын. Қоңырау шалған азаматтың айтуынша, белгісіз біреу көшеде граната лақтырмақ болыпты. Оқиға орнына сол маңда жүрген бірнеше полиция экипажы шұғылаттанады. Мужчина подошел просто, ударил одного мужчину, и потом я увидел у него в руке типа гранаты. Я вообще-то тоже служил. Он забрал у него с руки и убежал. Мы ему помогли просто. Очухались, спросили и сразу полицию вызвали. Көрсетілген белгілер бойынша дереу іздестіруге кіріскен полицейлер күдікті азаматты ұстап алды. Қолға түскен жігіт ешқандай қымсынып отырған жоқ. Өз-өзіне сенімді күдіктінің айтуынша, полиция қызметкерлері көшеден кетіп бара жатқан жерінен ұстап алыпты. Бұл кісі мені жай жүріп бара жатқан жерде ұстап алды. 0646 нөмірді. Шыбан деп оймен ұстап алды. Мен үйге айтқан, айналып қайтқан жерден ұстап алды. Бұл басқа айтарым жоқ. Бұл кісі мені наркотик алып сатып отыр деген оймен ұстап алды. Экипаж мүшелері хабар берушіні де күдіктіні де Әл-Фараби полиция бөліміне жеткізді. Қазір осы мәселе бойынша сотқа дейінгі тергеу тексеру амалдары жалғасуда. Тағы бір келеңсіз жағдай Жеңіс саябағы маңында тіркелді. Осындағы Майлықожа көшесіндегі үйлердің бірінен өрт шыққан. Суыт хабар өрт сөндіру кезекші бөліміне 18 сағат 27 минутта түскен. Оқиға орнына 3 арнайы техника мен 17 өрт сөндіруші шұғылаттанады. Құтқарушылар келіп жеткенде үйдің шатыры бықсып жанып жатыр. Жедел әрекетке кіріскен өрт сөндірушілер тілсіз жауды ауыздықтап, қызыл жалынның көрші үйлерге өтіп кетуіне жол берген жоқ. Абырой болғанда бұл оқиғадан адамдар зардап шекпеді. Дегенмен үй иелеріне едәуір материалдық шығын келген. Қазір өрттің неден шыққаны анықталу үстінде. Қонаев даңғылының бойында кезекті жол апаты тіркелді. Мұнда Toyota және Mitsubishi көліктері соғысып қалған. Екі көлікте бір бағытта Қонаев даңғылының бойымен Рысқұлов даңғылы жақтан шығып, Желтоқсан көшесіне қарай келе жатады. Мәделіқожа көшесінің үстіндегі көпірдің тұсында Toyota көлігі оң жақ шеткі жолақтан солға қарай бұрылмақ болады. Сол кезде ең сол жақтағы жолақтан тіке келе жатқан Mitsubishi көлігі Toyota көлігін соғып кетеді. Сөйтіп Mitsubishi бір айналып тұрып қалған. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен екі көлікке де едәуір материалдық шығын келді. Жол апатының нақты қалай болғаны әзірге белгісіз. Мұның себебін полиция қызметкерлері анықтай жатады.